балаларға арналған ұлттық қордың игілігін келесі жылдан бастап көруге болады тоқаев өзі ұлсынған тиісті заңға бүгін қол қойды ә, жинақ қаражатын кім қалай және қашан ала алады деген сұраққа бұған дейінде жауап берілді әрпесі арай сүгірбай тағы бір мәрте шолып шықсын еліміздегі әр отбасы ұлттық байлықтан өз үлесін алуы керек тоқаев бұлтыр жолдауында осылай деп тапсырма бергені бар балаларға арналған ұлттық қор құрылсын деді осылайша бір жылдан кейін президент өзі бастамашы болған заңға қол қойды осы аралықта алты кодекс пен он заңға өзгерістер толық толықтырулар енгізілді соның негізінде ұлттық қордың жыл сайынғы инвестициялық табысының әр туған баланың шотына аударылады ол қорға ешқандай құжатты тапсыру керек емес олар өздері біздің мемлекеттік базалардың бүкіл балалардың құжаттарын алып ашып береді сол жерде 18 жасқа дейін қанша ақша бар қанша бір жылдың арасында келді сол ақпаратты осындай кабинетте электрондықты көруге болады бағдарламаға кез келгені қатыса алады бүгінде шамамен жеті миллион бала бар оларға шот автоматты түрде ашылады операторы зейнетақы қоры қаражат доллармен сақталады және он сегіз жасқа толған азаматқа доллармен беріледі сондықтан инфляция әсер етпейді дейді жауаптылар бұған қоса жинақ қаражатына салық салынбайды қазақстаннан басқа мемлекетке тұрақты тұруға кеткендер ұлттық қордың қаражатын пайдалану құқығын айырылады сондықтан біз осы ұлттық қор балаларға бағдарлама бойынша тек қана біздің азаматтарымызға жинағын төлей аламыз он жасқа толғанда азаматқа қордағы қаражатталуға алуға рұқсат деген хабарлама келеді тек содан кейін егов арқылы электронды өтініш беріп госпочта немесе кез келген банктен өз атына шот ашып аударалады. оны жұмсаудың талаптары бар ақшаны тек баспана мен білімге бағыттау тиіс үйді қазақстаннан ғана алады ал білімге әлемнің кез келген оқу орнына төлеуге мүмкіндік бар азаматтығынан айырылса ақша алу құқығы да берілмейді жинақталғанды мұрагерлікке де өткізуге болады бала 18 жасқа толғаннан кейін шоттағы қаражат 10 жыл бойы сақталатын құқық беріледі шоттағы қаражат 10 жыл ішінде талап етілмеген жағдайда сол адамның зейнетақы шотына аудару мүмкіндігі бар айта кетейік бағдарлама бірінші қаңтарда басталады алғашқы төлем ақпан айында түседі келесі жылы 2006 мың жылы туған үш жүз мың бала 18-ге келеді оларға ақшаны алуына рұқсат шамамен жүз жүз елу доллар түседі ал 2024 мың жиырма жылы дүниеге келгендердің жинағы 18 сегіз жыл ішінде үш доллар болуы мүмкін қаражатты мерзімнен бұрын шешуге рұқсат жоқ арай сүгірбай атамекен бизнес арнасы